Бүгін Стамбул қаласында ислам ынтымақтастық ұйымының кезектен тыс саммиті өтеді. Басқосуға осы халықаралық ұйымға төрағалық етіп отырған түрік елі бастамашы болды. Алқалы жиынға Қазақстан парламенті сенатының төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысады. Саммитте Иерусалим мәртебесі талқыға түседі деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ сыртқы істер министрлері кеңесінің отырысына еліміздегі салалық ведомство басшысы Қайрат Әбдірахманов та қатысады.